Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Машинбаева Саида, мен ЖЭМ 815 тобының 3-ші курс студентімін. Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы өкпе аускультациясы және негізгі тыныс жолдары. Өкпе аускультациясын жасаған уақытта біз ең алдымен науқастың оң жағына тұрамыз. Науқастың жанына тұрып алып, ыңғайланып, өкпе аускультациясын жүргіземіз. Өкпе аускультациясы белгілі бір реттілікпен, яғни 3 аймаққа жүргізіледі. Бірінші болып біз науқасқа терең тыныс алып шығаруын сұраймыз. Өкпе аускультациясын егерде патологиялық жағдайларды байқайтын болсақ, жөтелдіріп, немесе жөтелдіріп, қатты тыныс, терең тыныс алдырып тыңдайтын боламыз. Сол уақытта егерде қосымша тыныс жолдары естіліп, патология бар немесе жоқ екендігін нақты көз жеткізіп, қайталап тыныс алдырып тыңдайтын боламыз. Бірінші болып біз өкпе аускультациясын жасағанда өкпе ұшын тыңдаймыз. Ол бұғана үсті ойығынан басталынады. Терең тыныс аламыз. Екінші парастернальды түрде. Жақсы естіліп тұр. Екінші нүкте бұғана орта сызығы бойымен үшінші қабырға аралыққа қойылады. Салыстырмалы түрде. Енді қолдарын желкеге қойғызып, қолтық ойығын тыңдайтын боламыз. Қолтық астын қатты басып тыңдаймыз. Терең тыныс алып. Енді арқасын қарап сәлемдеп сақында. Бұғана үсті, жауырын үсті аймақта терең тыныс аламыз. Енді қолыңды айқастырып, қолын құшақтап, телефонды. Терең тыныс аламыз. Қолын түсір. Бұл уақытта бізде жауырын бұрышы анық көріну үшін, және жауырын астын тыңдаймыз. Қолын түсірейміз. Осылайша белгілі бір реттілікпен аускультация жасау арқылы өкпенің дем шығару және дем алу фазаларын тыңдап, ондағы дыбысты тыңдаймыз. Қалыпты жағдайда өкпе аускультациясында естілетін тыныс жолдары екіге бөлінеді. Негізгі тыныс жолдары және қосымша тыныс жолдары деп екіге бөлінеді. Негізгі тыныс жолдарына бронхиальды, аралас және везикулярлы тыныс жолдары жатады. Ал қосымша тыныс жолдарына ылғалды, құрғақ сырылдар, крепитация және плевраның үйкеліс жолы жатады. Қалыпты жағдайда барлық адамдарда везикулярлы тыныс жолы естіледі. Везикулярлы тыныс жолы дегеніміз ол өкпенің тыныс алған уақытта жазылып, қайтадан керілу нәтижесінде пайда болатын дыбыс болып табылады. Ол F әріпін ішке тартып айтқан уақыттағыдай немесе бір шарды үрлеген уақыттағы дыбысқа ұқсап естіледі. Оның анық естілетін жері бұғана астында бірінші қабырға аралықта өте жақсы естіледі, яғни кеуденің жұқа жерлерінде жақсы естіледі, және қолтық асты бұрышында өте жақсы естіледі. Везикулярлы дыбыстың әлсіреуі физиологиялық және патологиялық әлсіреуі болып екіге бөлінеді. Физиологиялық жағдайда, яғни қалыпты жағдайда әлсіреуі, егерде адам беткейлі тыныс алған уақытта везикулярлы дыбыстың естілуі әлсірейді. Немесе бұлшықеттер өте жақсы жетіліп, қалыңдаған уақытта бізде тіпті жұқа жерлерінде де нашар естілуі мүмкін. Кеуде семірген уақытта, яғни кеудені май басқан уақытында өте нашар естіледі, және де өкпе тіні аз жерде нашар естілуі мүмкін. Себебі өкпе тіні аз жерде альвеолалардың да саны аз болады. Везикулярлы дыбыс альвеолалардың керіліп,
біртіндеп керіліп және де біртіндеп қайтадан қалпына келген уақытында естілетін дыбыс болып саналады. Ал патологиялық жағдайларда бронх ағыстарының бітелген уақытын, бітелген кезінде, мысалы бронхитте қатаң визикулярлы дыбыс естілуі мүмкін. Патологиялық жағдайларда өкпе қатайған уақытта, яғни өкпе эмфиземасы кезінде визикулярлы тыныс әлсірей түседі. Егер де патологиялық жағдайларға, мысалы обструкциялық пневмонияға күмәнданатын болсақ, біз науқасты жөтелдіріп тыңдауымызға болады. Бірақ та жөтелдіріп тыңдаған уақытта да өзгермейтін дыбыстар болады. Оларға крепитация жатады. Крепитация дегеніміз ол альвеоллардың сыртқы қабатында сурфактанттың жеткіліксіздігі нәтижесінде альвеоллардың бір деніне керілген уақытында немесе бір деніне қайтадан қалпына келуінде пайда болатын қатаң дыбыс болып табылады. Ол группозды пневмонияға тән болып есептелінеді. Крепитацияның пайда болу механизмі альвеоллардың сыртында сурфактанттың жеткіліксіздігі нәтижесінде пайда болады. Себебі сурфактанттың атқаратын қызметі альвеоллардың бір-біріне жабысып қалмауын қадағалап отырады. Осы сурфактанттың жетіспеуі нәтижесінде альвеоллардың бір-біріне жабысып, өкпенің керілуі де азайып, визикулярлы тыныс әлсіреп, крепитация тыныс шуы, қосымша тыныс шуы естіледі. Визикулярлы дыбыспен қатар қатаң визикулярлы дыбыс та бар. Қатаң визикулярлы дыбысты визикулярлы дыбыстың күшейгенінен шатастырып алмау қажет. Олардың айырмашылығына келетін болсақ, визикулярлы дыбыстың күшеюі кезінде естілетін дыбыс жұмсақтылығы сақталған, тек оның естілуі қаттырақ естіледі. Ал қатаң визикулярлы дыбыста қатаң визикулярлы дыбыс ол бронхиттерге тән. Қатаң визикулярлы дыбыста дыбыс қаттылығы сақталған, діріл қаққан секілді дыбыс естіледі. Бронх кезінде, яғни бронх ағыстарын, яғни қабаттары қалыңдағанда немесе бронх тармақтарының бойына инфильтрат жиналған уақытта дыбыс қатаң визикулярлы дыбыс естіледі. Себебі қабаттар қалыңдаған уақытта немесе инфильтрат жиналғаннан кейін тыныс алған уақытта әр тарылулардан өткен кезде стенозды шу пайда болады. Стенозды шу бізге қатты діріл қаққан секілді немесе өте визикулярлы дыбысқа қарағанда қатаңдау естіліп, сондай айырмашылықтары болады. Және де қатаң визикулярлы дыбысқа ылғалды және де құрғақ сырылдар қосылады. Жалпы осы негізгі және қосымша тыныс шуларын аускультация кезінде ажыратып қорытынды жасауымыз қажет.